Таразда сәуір соңында қосылуы тиіс субұрқақтар әлі де кеуіп тұр. Бас аяғы шаһардағы 30 фонтанның біреуі де тамшы су шашпайды. Аптап ыстықта көлеңкездеген көпшілік субұрқақтар сән үшін қойылған ба дейді. Нақтысы бірінің электр желісі жалғанбаған, енді бірінде сорғысы істен шыққан. Тіпті құбыры әр жерден тесіліп қирап жатқандар да кездеседі. Плиталары опырылып түскен. Қаланың қақ ортасындағы алаңда да жағдай осындай. Жастар аллеясындағы субұрқақ та кеуіп кеткен. Шаһар тұрғындары 35 градустық ыстықта субұрқақтар саябақтағы аң мен құсқа да пана болары анық еді дейді. Бірінші жолы атқылаған ол, ішіне керек қой, атқылады. Кейін уже ноль ғой, ноль. Елдер халықтар бүйтіп өтеміз мұны. Терлеп, тепшіп, мұны сумкалап, кішкене фонтан неғып, салқын ғой кішкене. Арбат деді ма, атқыласын, фонтаны ағып тұрсын, бала шаға жүреді. Жауаптылар болса, субұрқақтағы сорғылардың дені күйіп кеткенін айтады. Қызығы сәуірде фонтан маусымы ашылады деген әкімдік жөндеуге тек өткен айда ғана тапсырыс берген. Алайда мердігер тарап техникалық талапқа келмейтін тауар ұсыныпты. Бұған бюджеттен 17 миллион теңге қаралған. Қала әкімдігі енді құрғап кеткен фонтандарға ай соңына дейін су беріледі деп отыр. Біз жаңа порталға беріп қойғанбыз. Өзінің техспификациясымен келмей жатыр. Сапасы дешеуді алып келеді. Ол уже бір екі күн жұмыс істейді, қайтадан күйіп кетеді. 60-тан жоғарына ұстап күйіп жатыр.